Қазақстанда өмір бойына бас бостандығынан айырылғандар кімдер? 2006 жылы белгілі саясаткер Алтынбек Сәрсенбаевты өлтірді деген айыппен сотталған Рустам Ибрагимов өмір бойы бас бостандығынан айырылған. 2012 жылы Арқан Керген шекара заставасындағы қанды қырғын. Оған айыпты деп танылған Владислав Челах өмір бойы бас бостандығынан айырылды. 2016 жылы 18 шілдеде Алматыдағы терактіні ұйымдастырған, әрі халыққа оқ атқан салафиттік жихадты ұстанушы Руслан Көлекбаев өмір бойы бас бостандығынан айырылған. 2021 жылы өз үйін ауласында баспананы босатуды талап еткен сот орындаушыларына оқ жаудырған Игорь Джунов та өмір бойы бас бостандығынан айырылды. 2019 жылы Қарағанды облысында инспектор Ерлан Нұрғалиевті өлтіргендер өмір бойына бас бостандығынан айырылды. 2023 жылы Маңғыстау облысында орын алған өте ауыр, өте қайғылы оқиға. Өзінің туған 3 баласын өлтірген азамат та өмір бойына бас бостандығынан айырылды.